Адам ағзасы қалыпты жұмыс істеу үшін ауаның құрамында 21% таза оттегі болу керек. Бүгінгі күні информация ауадай приоритетке ие. Бұл подкаст миға таза оттегі беруді мақсат тұтты. Оттегіні тыңдап, ой қоржыныңызды пайдалы ақпаратпен толтырыңыз. Сәлем тыңдарман, оттегі подкастына қош келдіңіздер. Алғашқы эпизодымыз бір апта бұрын жарыққа шыққан еді. Педагог, тренер Ескендір Бестаймен бала тәрбиесі жайлы пікір алмасқанбыз. Ол жерде айтылған әңгіме жолашар эпизодтың жүгін көтере білді. Оттегі ақпараттық кеңістікте өз орнын іздеп, өз тыңдармандарын тауып жатыр. Алғашқы құттықтау, сын пікірлерді естіп үлгердік. Өзім қатты қуанып жүрмін. Жоқтан бар жасау, идеяны өнімге айналдыру ғажап нәрсе екенін тағы да сезіндім. Ал енді екінші эпизодқа келейік. Бүгінгі қонақ Ернар Қуаныш. Ернармен біз Америкада жоғары білім алу жайлы сөйлестік. Ол ағылшынға дайындалғаннан бастап, болашақ грантын ұтып алуы, Лос-Анджелес қаласындағы оқуы және елге оралғаннан кейінгі жұмысы туралы айтты. Өзіме оқу барысындағы 3 кейс өте қызық болды. Бұл эпизод кез келген тыңдарманды бейжай қалдырмайды, ал болашақта шетелде білім алғысы келетін жандарға өте пайдалы болады деп сенемін. Ендеше кеттік. Ереке, қош келдің. Қош көрдік. Қуаныштымыз сені осы подкастқа келгеніңе. Енді біз бұрыннан таныспыз. Қазақ ұлттық университетінің қабырғасына мен филология факультетінде, сен журналистика факультетінде бірге оқыдық. Аралас құралас достығымыз бар. Бірақ бүгінгі оқырманға сен өзіңді таныстырсаң, өйткені мына подкаст жанрында қонақтың өзін таныстыратын бір жазылмаған дәстүр бар екен. Сол дәстүрден аттамай саған сөз тізгінін берейін. Өзіңді қысқаша таныстырып шықсаң, бізді тыңдап отырған тыңдармандарға. Мен есім Ернар, жасым 27-де. Өзім Оралдың тумасымын. Батыс Қазақстан облысы. 2011-2015 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде оқыдым. Журналистика факультетінде мамандығым ішіндегі пиар бағыты болды. Содан кейін 2016-2019 жылдары аралығында болашақ бағдарламасымен Америкада білім алдым. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз жалпы сол Америкаға оқуға дайындық, сол жақта білім алу болғандықтан негізгі соның бір былайша айтқанда соған себеп мен осы кезге дейін Инстаграмда өзімнің блогымды бастаған едім. Бір жылдан асты. Бір 100 шақты постым бар. Яғни осы Америкадағы оқу жайлы, ол жаққа қалай оқуға түсу керек, немесе оған қалай дайындық керек деген сияқты әртүрлі. Өзімнің басымнан өткен нәрсені, өзімнің бойыммен сезінген нәрсенің барлығын сонда жазып жүрмін. Бірақ жалпы қазір ойлаймын, ол посттар әлі бітпейді. Себебі примерно ішінде где-то бір 20-30% айтқан барым осы кезге дейін. Негізі әлі айтарым өзімнің көп. Рахмет Ереке, кеше жасым 27 дедің ғой, кеше туған күнің болды. Туған күніңді құттықтаймыз. Барлық жақсылық тілейміз. Жақсы бастадың әңгімені. Негізгі бағыт дұрыс айтасың. Бізде Америкада жалпы тек қана Америка емес, шетелдегі топ университеттерде білім алу үшін қалай дайындалуымыз керек, қандай дағдыларды қалыптастыруымыз керек, қандай талаптарға сай болуымыз керек деген әңгімені айтамыз. Және Инстаграмдағы посттарың бәрі өте пайдалы. Біз оған ораламыз әлі, ол тақырыпқа жеке тоқталамыз. Қазір менің әңгімені неден бастағым келіп тұр? Ол кез келген іс басталмастан бұрын адамның өзіне бір ой келеді. Осы нәрсені көрсем, байқасам, бастап көрсем деген сияқты. Сол сияқты Америкада білім алғым келеді деген ой саған қашан келді алғаш рет? Және не түрткі болды бұған? Қателеспесем 2013 жылы. Уже мен ол кезде 2-ші курс оқып жатырдым. Студенттік шақтың ең бір қызық шағы өтіп, былай өз-өзіңе қалыпқа түсіп, айналаңды қарап, не болады, болашағымды ойлап, өзің сондай бір кез болып жүрген. Как будто бір күні бір ұйқыдан тұрсам, ұйқыдан тұрған сияқты өзім сезіндім де, қасымдағыларды қарасам, бәрі бірдеңемен айналысып жүр әйтеуір. Біреу жаңағы журналист болып жұмысқа тұрды, біреу бір жерге жазып жатыр газетте, біреу бір саудамен айналысып жатыр. Мен өзімді как будто бір солардан шеттеліп қалғандай сезіндім де, өзім іштей уже жей басадым, маған бір нәрсе керек айналысуға деген сияқты. Қарап жүрдім, не істесем болады. Сөйтіп ойланып жүріп, мысалы өз-өзіме сұрақ қойдым, мен оқу бітіргеннен кейін кім болам, және бұл оқу маған қалай көмектеседі деп. Сондай сұрақтарды, былайша айтқанда, орысша айтқанда, наводящий сұрақтарды қойып келе, менде бір логический завершение болған жоқ, яғни осы оқуды бітіргеннен кейін яғни менің дипломым маған жұмыс жасайды деген себебі мен 2-ші курс оқып жүргенде 4-ші курс бітіріп, магистратура бітіріп жатырған жігіттерді, қыздарды көрдім де көбісі жұмыссыз қалып жатыр.
сосын менде бір былайша айтқанда бір қорқыныш пайда бола бастады өзім бойымда. Яғни мен өзімді жұмыспен болашақта қамтамасыз ету үшін мен кім болуым керек, менде және қандай қасиеттер, дағдылар, қандай білім болу керек деген сұрақ. Көп сондай сұрақтар мені мазалай бастады. Ол сұрақтарды мазалап, жайлап, талдап, жазып қарағанда ең керек нәрсе ағылшын екенін түсіндім. Білмеймін, енді бір логикалық түрде ағылшын екенін түсіндім. Содан кейін жарайды, енді ағылшынды оқып көрейік деп жайлап бастадым. Бірінші ол кезде енді жатақханада тұрамыз, қолымда ноутбугым бар, интернетіміз бар жатақханада. Жайлап ютубты ашып бастап қарадым. Ең бірінші бір бөлмедегі досым екеуміз, қателеспесем, Дмитрий Петровтың 16 сабағын қара бастадық. 16 сабағы маған қатты өтті негізі. Қарапайым тілмен ағылшын тілін түсіндіріп берді. Мен бір уақытта сосын вау дедім де, себебі оған дейін менде бір стереотиптер болатын, яғни ағылшын тілін оқу үшін қатты білімді болуың керексің, немесе бір интеллектуальный вундеркинд болу керексің екен. Себебі мектеп кезіндегі менің ағылшыным түк болған жоқ. Мен мына жерге барлығын айтайын. Аттестаттағы ағылшыны мектеп бітірген 11-ші класс бітіргенде 3 деген баға тұр. Мектеп кезінде мен ағылшынға бір қатты бір мән берген жоқпын. Бірақ мен ананы көргеннен кейін, жаңағы видеоларды көріп бастағаннан кейін менің миымда бір нелер пайда бола бастады. Тіл оқу оказывается оңай екен ғой. Қатты қиын емес екен ғой деген сияқты. Сонымен оқып бастап, жайлап бастап жүрдім. Сосын бір уақытта каникул болды, 2-ші курс бітті. Үйге барып, ата-анаммен сөйлесіп, мен ағылшын курсын бастайын деп жатырмын деп айттым. Олар я дегендей болды, бірақ аса мән берген жоқ. 3-ші курсқа келгеннен бастап өзімдегі бар қаржыны сол ағылшын тіліне құя бастадым. Яғни курстан курсқа ауысып жүрдім, курстарға бардым. Негізгі басындағы ақшаны өзім курсқа құйдым. Яғни айына 12 мың теңгеден Тимирязев бойында сол Казгуға жақын ағылшын тілі курстарына барып, сол жерде оқып, үйреніп, солай басталды ол жол. Сосын белгілі бір мақсат болмаса, ол оқылмайтын түсіндім. Содан кейін жайлап уже ойға келе бастады. Ол кезде болашақ туралы естідім. Болашақ туралы бұрында білетін, бірақ детально сол кезден бастап уже қызыға бастадым. Сайттарына кірдім, қалай екен. Болашақ менің бір іштей уже арман пайда бола бастады, мақсат түрінде. Яғни мен болашаққа түсуім керекпін, бұндай мүмкіндікті қолдану керекпін деген сияқты 3-ші курстың басынан басталды. Ол кезде ағылшын былайша айтқанда элементary уровеньде оқып жүрмін. Бірақ іштегі амбиция ұрып тұрды негізі болашақ деп. Солай оқуды бастадық. Шынымды айтайын, бірден барлығы орысша айтқанда гладко болған жоқ. Бір кездер болды, вообще түсінбей, кейбірде қолымды бір сілтеп лақтырып кеткен келді, вообще қойшы құрсын ағылшын деп. Сөйтіп жүрдім, олай сөздер жатайым, әйтеуір өзімнен қажетті күн сайын 1 сағат, 2 сағат уақытымды бөліп, кітаптарды ашып, бір аудиоларды тыңдап, әйтеуір бір нәрсе істеп жүрдім. Қиын моменттер түскенде мен 1-2 рет курстарды тастадым, айттым, қойшы, осыдан бармаймын, қайтемін. Бұл не керек вообще маған деген сияқты сондай бір ойлар болды. Сөйтіп жүргенде бір айттым да, лучше уақытымды ақша табуға арнайын деп бір ресторанға жұмысқа тұрдым. Официант болып, енді студенттердің ортасында официант болу, это нормальный нәрсе. Сөйтіп жүргенде бір қателеспесем британец келді. Себебі олардың үстінде Челси дейтін футбольный клубтың несі бар, формасы бар. Осылай келді, официант деп шақырған сияқты болды қасындағысы. Мен қасына барып, әйтеуір білмеймін, сол кезде бір нәрсені түсіндірдім. Ол кофеға заказ берді, сосын кофені алып келгенде мен әйтеуір сахар, sugar, with sugar, no sugar деп сөйтіп әйтеуір сұрап, сол кісіге бір какой-то қызмет жасадым, яғни салфеткасын әкеліп бердім, кофесін алып кеттім, ақшасын төледім, чек, бір нәрсе деп әйтеуір сөздерді келтіріп, енді ағылшынша толық сөйлей алмаймын да ол кезде. Сосын үйге келіп ойланып қарасам, жаңа сөйлегеннен кейін өзім бір кайф аламын да, бір-бірімізді танымаймыз, бірақ екеуміз ағылшын тілінде бір какой-то бір байланыс орната бастадық. Сөйтіп жүргенде маған қайтадан ой келді, вообще тілді қайтадан оқу керек сияқты, себебі ол үміт отының жақта да жаңағыдай бір бақытты сезінесің ғой енді. Енді қызық сезім, тіл оқып жаңа бастап отырғандарға бұл өзіңе сенім сыйлады. Маған конкретно сенім сыйлады ол. Сосын үйге келіп ойланып, сол кезде как раз бір мұғалімім бар еді бізде, сабақ беретін Жұмеке деген. Ол үстіне не болып, тұздық болып, Ернар, қазір ағылшын тілін оқымасаң, сен ертең ешкім болмай қаласың деген сияқты. Сөйтіп жүргенде жаңағы жұмыстың бәрін тастадым. Яғни сабаққа барып жүргенде параллельно курстарға қайта кіріп бастадым. Солай басталды. Мына болашақ әңгімесін
не ауыспай тұрып бір сұрақ қойғым келіп тұр. Осы ағылшын тілін кішкене ойымен қорытындыласақ, ол Америкаға барам десең, жалпы шетелде білім алам десең, ағылшын тілі ол бірінші қадам. Осы сен екінші қадам жасай алмайсың. Сен осы ағылшын тілін үйрену туралы өте жиі жазасың, және көбінесе мына бір күнде, бір аптада үйретем, бүкілін үйреніп аласың, бізге кел деген жарнамалап жалауататын марафондарды көп сынайсың. Осының себебін, сырын неде? Мен бұны былайша айтқанда конструктивті түрде сынаймын да, себебі, былай ойлап қарсақ, шын ғой, саған бір жұманың ішінде, немесе бір айдың ішінде, тіпті 2 аптаның ішінде ешкім сенің миыңды ашып ағылшын тілін құйып бермейді. Тілді үйрену процесі жалпы қай тіл болса да ол өте ұзақ уақыт алады. Оказывается, Британияның бір өзінің стандарттары бар екен, әрбір деңгейді сол 3-4 айдың көлеміне келтіреді, яғни барлық 6-7 деңгейді бір салыстырғанда примерно уақыт сол 2 жылға дейін жетіп қалады. Ол стандарттар, былайша айтқанда, бір үлкен ғалымдармен, жаңағыдай Кембридж, Оксфордтың осы тіл дамыту бойыншағы лингвистикалық бір орталықтармен жүзеге асқан методикалар. Жалпы енді сондай нәрселерді ескере отырып, мен ойлаймын да, мысалы марафондарды, ағылшын тілін оқытудағы марафондарды өткізу күлкілі сияқты да. Егер адам ағылшын тілін оқығысы келсе, құдайға шүкір қазір интернет бар, интернет дамыған заман, әлеуметтік желі бар. Сол марафонда алатын білімді интернеттен де, ютубтан да алса да болады да. Яғни ағылшын тілін 12 шағын үйретем деп там бір айтады марафон 999 деген. Сен просто ал да Google-ға жазып қара, ағылшын тілін 12 шағы деген сияқты, past, present, future simple'дар деп. Ондай ақпарат миллион, миллиард сондай сатады да, маркетингтік тұрғыдан да бұл болады, себебі бұл адамдардың бойына басады, адамдарды қызықтырады. Бірақ моральдық тұрғыдан алатын болсақ, 2 айда ағылшын тілін үйретіп берем, басынан құйып берем деген сөз кішкене бір ұяттау болар, потому что шынымен де 2 айда ешкім оқып үйреніп кете алмайды оны. Мен өзім сол қателеспесем ағылшын тілін әлі күнге дейін үйренемін, әлі күнге дейін оқимын, жаңа сөздерді үйренемін. Мен мысалы 2013-тен бері, қазір 2021 7-8 жыл болды. Әлі күнге дейін кейбір грамматикаларымды қайталаймын. Ол яғни бір тұрақты түрде үздіксіз жүретін процесте ғой. Яғни бір жұма оқып бітті, оқыдың, сен басында ағылшын тілін білесің деген сияқты. Болды, уже басқа тілде оқи берсең болады деген сөз емес ол. Яғни тіл дейтін үздіксіз процесс. Ол қазақ тілінде де солай ғой. Мысалы сен туылғанда да сөйлеуің, мектеп кезіндегі сөз саптауың, университет кезіндегі жұмыстағы, іскери ортадағы сөз саптауың әртүрлі. Ол яғни үздіксіз процесс, сондықтан марафондардың мәселесі кішкене қиындау. Яғни, пожалуйста, бір аптада, бір айда ағылшын тілін үйретіп берем деген. Айтпаңыздар десің ғой. Айтпаңыздар, ол ұят. Рахмет, дұрыс. Бұл сенің пікіріңді мен жақсы білем, бірақ осы тыңдармандарға мүмкін кеңес болатын шығар деген оймен бұл әңгіменің басын шығардық. Ендеше біз әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Жаңағы болашақ тақырыбына келейік. Ағылшынды үйрендің, белгілі бір деңгейге жеткіздің, әлі де даму үстіндесің. Болашақ саған келесі мақсат болды. Енді осы жерде ақпарат жинау процесі қалай жүрді, осыған дайындық қалай жүрді деген логикалық сұрақ туады. Соған жауап берсеңіз. Болашақ жалпы еліміздегі ең, былайша айтқанда, ең танымалы бағдарламалардың бірі, және де әлемдегі ерекше бағдарламалардың бірі. Көптеген мемлекеттер өздерінің азаматтарына әлемнің үздік университеттеріне оқуға гранттарды осындай көлемде, болашақтың көлеміндегідей бермейді. Тіпті көрші Ресейдің өзінде де қателеспесем, осы жақында өздерінің болашаққа ұқсас бір бағдарламасын ойлап тапты. Яғни 93 жылдан бері қарай болашақты қателеспесем бір 12-13 мың түлегі бар. Осындай көлемде әрбір студентке кететін ақша ақш долларымен есептейтін болсақ, 100-150 мың доллардың көлеміндегі ақшаны көп мемлекеттер өзінің азаматтарына олай құймайды. Біздегі негізі өзімде айттым, болашақ вообще қазақ жастардың басына біткен бір бақыттың бірі болар деп. Себебі, яғни сіздің, былайша айтқанда, ойлап көріңізші, сіздің оқуыңызды, ұшуыңызды, барып келуіңізді, кітаптарыңызға, барлығына ақша мемлекет береді. Тек сіздің шаруаңыз, сіздің басты мақсатыңыз барып оқу болды. Және де сол алған білімді өзіміздің қайтып келген соң елдің көркеюіне жұмсау. Әртүрлі әңгімелер бар. Біреулерден сұрасам, неге мен келгеннен кейін каждый день айтамын, әр таныстарымның бар болашаққа тапсыру, осындай шанс бар. Ешқандай. И сол жерде басталады әңгімелер. Ой, ол жердің орнын сатып алу керек қой деп біздегі. Немесе ол қанша тұрады,
сосын ол жерге там үй залог қою керек қой, андай мындай, сылтаудың түр-түрі бар да ол жерде. Мен басқа программамен оқимын, маған үй залогқа қойылғым келмейді. Айналайын айтамын да, саған мысалы сен барып Гарвардқа түссең немесе Стэнфордқа түссең, $150,000 саған, яғни жылына там 1 жылдық оқу, қазір қателеспесем Гарвардта 80 мың ба, немесе 70-80 мың көлемінде саған ешкім төлеп бермейді. Это такой уникальный шанс. Бұндай мүмкіндік адамның өмірінде тек қана 1 рет болатын бар. Яғни сіз барып оқып, осындай үздік әлемнің үздік университеттерінен білім алып, елге қайту деген. Өте орынды. Енді қолдағы бар алтынның қадірі жоқ дейді ғой. Мүмкін біз сол бар нәрсені бағаламай жүрген шығармыз. Мен ойлаймын, мемлекет оған жай далаға кеткен ақша емес, ол мемлекеттің болашағына құйған инвестиция. Адам капиталға. Адамдық капиталға. Енді болашақ осы қазір біз енді сен әңгімені жақсы бастадың. Жаңағы бізде таптаурындар бар, стереотиптер бар. Болашаққа түсе алмайсың, ол жаңағыдай сатылады деген сияқты. Осының басын бірден ашып кетейік. Мысалы, өзіңіздің тәжірибеңізде қалай болды? Яғни өтініш бердіңіз, одан кейін собеседование қалай өтті? Осыны тарқатып айтып берсеңіз. Бұған ағылшын тілін оқып жүргеннен бастап мен уже болашаққа морально дайындала бастадым. Психологически мен ана сайтына күн сайын кіріп, бір күні как будто сайтын жаттап алған сияқты болдым да. Күн сайын кіремін де, анауысын оқимын, қандай заңдар шықты, қандай документтер керек, оқуға барғаннан кейін қандай құжаттарды жібересіз, оқудан келгеннен кейін қандай құжаттарды толтырасыз, кім ол кезде жаңағы төраға болды, комиссия құрамында кім болды, немесе андай. Содан кейін дайындық барысында яғни мен сол жақтағы адамдармен сөйлесу керек болды да, мен сондай ой туды да. Яғни Америкада, Англияда оқып отырған адамдармен болашақ бойынша сөйлесу керек болды. Айналамда қарадым, көп адам оқып жатқан жоқ. Менің таныстарымнан, жақын таныстарымнан көп ешкім болмады. Сосын мен 1 жыл, 2 жыл алдын болашаққа түскен, болашақтың грантын ұтып алған адамдардың списогын аштым. И сол кезде там Mail.ru, ВКонтакте, әлеуметтік желілер дамып жатты. Соларға соның каждыйын аттарын жазам. Примерно бір 20-30 адамға заявка жіберем, оның 10-15 ғана қабылдайды, оның 10-15-інің тек 2-3 ғана сұрақтарыма жауап береді. Ол же барып, пожалуйста, мен тапсырайын деп едім, өзіңіздің жаңа ақылыңызды айтыңызшы, не істесем болады, қалай тапсырсам болады деп миллион сұрақтар қойдым. Біреулер болды ішінде, құрсын вообще заблокировать етіп қоя салшы деген сияқты. Мені мазаламашы, мен оқып жүрмін, қазір уақытым жоқ деген сияқты. Датао сол кезде ойлаймын да, өзімнің құлшынысым ананы жаңа болашаққа түсу деген сияқты. Датао мықты болды да, яғни ештеңеге қарамай, былай қараптан танымайтын адам ғой. Ішінде бірақ болды көп адам менің сұрағыма жауап беріп, міне осындай мамандықтар бар, бүйтсең болады, осы жаққа тапсырсаң болады, бұл жақта оқу мынаған қарағанда кішкене былай өзгеше еді, мында 1 жыл, мында 2 жыл деген сияқты әртүрлі сұрақтар. Ал өзім болашаққа тапсырғанда сайттағыдай бәрін көргендегідей сон арқылы басына документтер жібердім, егов арқылы. Сосын өздері звондады, келіңіз, яғни тест тапсырыңыз деп келіп, тестін де тапсырдым, собеседование де болды. Собеседование сол ең бір маңызды бөлігі болашақтың. Себебі ол жерде сіз комиссия мүшелеріне не үшін баратырғаныңызды, мақсатыңызды айтып түсіндіру керексіз. Және комиссия мүшелері сізге әртүрлі сұрақтар қояды. Еліміздің тарихына байланысты, конституциялық, яғни заңдық жобаларға байланысты. Мысалы, менің өзіме неше билік тармағы бар деген сұрақ келді. Әл-Фараби кім болған деген сұрақтар. Сондай сияқты қарапайым өте былай примитивный сұрақтар келді. Бірақ собеседование шыққанда мендегі ой, мен болашаққа түспедім деген ой болды. Себебі ол жердегі кішкене қалай айтсам, өз-өзімді барынша аша алмадым деген ба, сондай бір қорқыныш болды. Сонда бітіріп, әйтеуір шыққаннан кейін қателеспесем, сол жылы болашақтың бір өзгерістері болып, мен тапсырған жылы менің болашаққа түсті деген жауап 6 айдан кейін алдым, жарты жылдан кейін. Енді ұзақ уақыт күттім. Мен ойладым, мен түспейтін болармын деп. Казгудың магистратурасына тапсырып қойдым да, сонда түсіп, Казгудың магистратурасын бастап оқып жатырдым. Сол шілдеде тапсырдым, менің жауабым сол қателеспесем желтоқсанда шықты. Яғни 6 айдай күттім. Бірақ енді орысша айтқанда это того стоило. Қара, мен 2 сұрақ қойып тұр осы жерде. Бірінші сұрақ ол
енді өзің көңілім толмадым деп отырсың ғой, жаңа өзім толық аша алмадым, комиссия мүшелерінің алдындағы мүмкін мақсатымды толық жеткізіп айта алмадым деген сияқты өзіңе көңіл толмаушылық болды. Бірақ кейін өзің анализ жасаған кезде не нәрсе көмектесті деп ойлайсың, немесе қай сұраққа берген ұтымды жауабың ба, әлде сенің мақсатың ба, әлде таңдаған мамандығың ба, не нәрсе сені бәрібір осы жерде жеңімпаз ретінде алып шықты деп ойлайсың? Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, болашақтан 6 ай күтіп, үмітіңді үзіп, өзің басқа жоспармен жүргенде болашақтан ұттың деген жауап келгендегі сезім. Осы екеуін байланыстырып айтып берсең. Сол кезде менің түсінгенім, комиссия мүшелеріне түсіндіре білгенім болып тұр. Яғни бізде мамандар аз. Менің басты мақсатым Америкаға барып, сол Америкадан білім алып, сондағы оқыған білімді келіп, елдің көркеюіне, елдегі бір белгілі бір саланы дамытуға арнасам деген ой болды. Жаңағыдай бір өзімнің сұрақтарға мүмкін мен дұрыс жауап берген болар, мүмкін менің жауабым олардың көңілінен шыққан болар. Түсінікті. Грант ұттың деген жауап 6 айдан кейін келді. Естіген кезде, оқыған кездегі сезім. Сол кездерде бір қателеспесем, ол декабрьдің желтоқсан айының 14 күні шықты. Бірақ ноябрьден бастап мен болашақ үмітім бар да, бірақ ішімде болашақ орталығына звондап қашан шығады дегенде келесі апта бір айдан кейін деп сөйтіп айтып жүрді. Әйтеуір 14 күні болды. Сол жаңағы стажировка өтіп жүрдім. И кешке қарай Тенгринюс'та бір жерде ақтарып отырып қарап қалдым, болашақтың нелісі шықты, список шықты деп жүгіріп барып сайтты аштым. Қарадым. Ана енді фамилиям К-дан басталғаннан кейін список ашылды, PDF версияда. Төменге түсіп жатырмын. Ана атты көргеннен кейін, вау, бір ішімнен шынымды айтайын, бір эмоция шығып айғайлап жібердім кабинеттің ішінде. Қолымда не істерімді білмей, қолым дірілдеп. Енді осыған келе жаттырдым ғой, былайша айтқанда. 2 жылдай ағылшын тілін оқып, дайындалып, кәдімгі бір эмоциялық бір момент болды да сол кез. Бірден үйдегілерге звондадым, әкеме звондадым. Ол жаңа мамама звондадым. Мамам қателеспесем олар жұмыста болды. Содан кейін сообщение жазып, әйтеуір олар естіп, үйдегілер қуанып, мамам жылап, звондап. Сондай бір эмоциялық момент болды негізі. Шынымен де кәдімгідей бір қатты қуанған кездерім сол бар, яғни Алладан сұрап, дайындалып, әрекет жасап, бір белгі бір осындай нәтижеге жетудің өзі, қазір сөзбен жеткізіп айта алмаймын, но это было прям вот вау сезім болды да. Бұл жердегі қысқасы әңгіме ол сенің осы уақытқа дейінгі жұмсаған еңбегіңнің зая кетпегендігі ғой. Зая кетпегендігінің көрінісі. Енді бірақ болашақ гранты қолда, ол жұмыс бітті деген сөз емес қой. Ары қарай жұмыс енді басталады. Негізгі жұмыс енді басталады. Осы жұмыс туралы айтайық ендеше. Басқа универлер таңдау. Болашақ негізгі жұмыс, яғни мықты дайындық. Бірінші болашаққа дейін уже грант ұтып алғаннан кейінгі негізгі оқу, негізгі жұмыс сол жерден басталады. Біздің кезімізде мен 9 ай, яғни универге түспестен бұрын, соответственно, біздің кезімізде болашаққа қабылдайтын IELTS 4 болды ғой. Сіз сенесіз бе? Сіз IELTS-іңіз 4 болса, сіз болашаққа түсе аласыз деген сөз. Жұмыс тәжірибеңізбен әртүрлі категория бойынша. Менде сол кезде ең бірінші алған IELTS-ым 5-5 болды да, маған мемлекеттің, болашақтың заңы, өзінің қабылданған системасы бойынша, жүйесі бойынша мен 9 ай тілдік курс өту керек болатын. Яғни ағылшын тілімді академикалық деңгейге дейін жеткізіп, IELTS-ымды көтеріп, оның 3 айын Қазақстанда өткіздім. Яғни біздің кезімізде бір жаңа сондай бағдарламасы болды. Болашаққа түскен жерде Қазақстанда алып қалды да, Британ консульствосының жанынан бізге бір курс ашып берді, яғни ағылшын тілін. Сол жерде біздің группада бір 12 адам ба, қателеспесем 15 адам болды. Сол 3 ай оқыдық. Одан кейін 6 айды мен Америкадағы Иллинойс штатында Урбана-Шампейн деген қалада тілдік курсында 6 ай сол жерде оқыдым. Иллинойс штатында Чикаго деген бәріміз білеміз, кинолардан әртүрлі жерден, яғни көп адамдар білетін бар. Чикаго деген қала бар Америкада орталығында. Содан бір қателеспесем бір 2-3 сағаттық жердегі Урбана-Шампейн деген кішкентай қалашық, 90 мың адам тұрады, қателеспесем сол кездегі бір үлкен универ бар. Сол жердегі инфраструктура, сол жердегі бүкіл нәрсе, сол универ сол қалашықты қамтамасыз етіп тұр, яғни адамдарға жұмыс беріп,
мұғалімдер тұрады, яғни сол жердегі жұмыс жасайтын ресторандар, магазиндер, әртүрлі нәрселер сол универдің студенттері үшін, универ кампусы қалашықтың үлкен бір бөлігі. 6 ай уақытымда тілдік курсымды сонда өткіздім. Қазақ балдармен бардық, өзіміздің сол кезде Алматыда танысқан, Алматыда тілдік курсы өтіп жүрген сол қазақ балдармен бардық. Бәріміз бір үлкен пәтер жалдадық, сол тілдік курсқа қатыстық. Америкадағы тілдік курс мен үшін бір кішкене қиындау болды ол кезде. Себебі сол академиялық ортаға үйренудің өзі кәдімгідей бір уақыт алды шынымен де. И менің сол 6 айым тек қана тіл емес, жаңағы өзімді академиялық ортаға үйретумен өтті, яғни сабақтарды дұрыс қою, приоритеттерді қоя білу, өзіңнің тайм-менеджментіңмен айналысу деген сияқты дүниелерді сол кезде ғана барып түсіндім. Солай 6 ай өте шықты. 6 айдан кейін 8 айлық бір үлкен үзіліс болды. Яғни мен декабрьдің сол аяғында бітірдім тілдік курсымды. Яғни 2017-нің күзіне түсу үшін бір 8 айлық уақытта мен Қазақстанға келдім. Сол универлерге енді тапсыруға дайындалдым. Ол кезде IELTS бар, мотивациялық хат жазу бар, әртүрлі құжаттар бар, универлер таңдау бар деген сияқты. Ода да бір негізгі кезде ол бір былайша айтқанда психологиялық бір жүк. Себебі сен универге түсе алмауды өзің қабылдау, өзімдегі сенімділікті бір төмен түсіріп жібереді. Яғни мысалы бір универге тапсырсаң, сонан отказ келсе өзіңнің самооценкаң түсіп кететін сияқты болады да. Бірақ менің қуанышыма орай мен ең бірінші алғашқы оқуға түсті деген хатты мартта алдым. Ол қай университет? Осы өзің жоқ. Мен ол кезде 7 университет. Мынаны айтайық онда қара. Былай кішкене тыңдарманға түсінікті болу үшін грантты ұттыңыз. Болашақ бағдарламасы сізді алдын ала 9 ай тілдік курсқа жіберді. Оқыдыңыз бұны, елге келдіңіз. Сізде академиялық жыл басталуына дейін Америкада 8 ай уақыт бар. Бұл аралықта университет таңдайсыз. Университет таңдаған кезде қалай таңдадыңыз? Қай университеттерге басымдық бердіңіз? Осы процессті айтыңыз. Ақпарат жинау бұл да маңызды тыңдарманға. Одан кейін жаңағы әрқайсысына тапсыру үшін $100, $200 ақша керек. Осыны басын ашып берсеңіз, одан кейін біз қай университеттен қандай жауап келгенін айтамыз. Жалпы Америкаға оқуға түсудің процесі, Қазақстандағы оқуға түсудің процесімен салыстырғанда кішкене ұзағырақ. Мысалы, сіздер үлкен, яғни атақты университеттерге түсу үшін, мысалы, Гарвард, Стэнфорд, Йель, немесе Колумбия деген сияқты сіз примерно 2 жыл, 1 жыл бұрын дайындықты бастап кету керексіз. Міндетті түрде. Яғни IELTS-тан бөлек сіз яғни универге деген дайындықты бастап кету керексіз. Ол жерде application процесс деп аталады. Барлығы admission application процесс. Сіз яғни анкетаны толтырып, ол жерде ақпаратты бүге-шүгесіне дейін жазасыз. Өзіңіз туралы не істедіңіз, қайттыңыз. Соны комиссия қарайды да сіздің жаңа жеткен жетістіктеріңізге, сіздің бэкграундыңызға қарайды, сіздің тәжірибеңізге қарап, барып өздерінің шешімін шығарады. Яғни сіздің IELTS-ыңыз қанша. Мен сол келдім, бірден дайындықты бастадым, IELTS тапсырдым. IELTS-ым 6,5 болды 9 айдан кейін. В принципе, 6,5 америкалық университеттерге түсу үшін жеткілікті болды. Мен яғни тағы да бір 2-3 рет қайта тапсырдым. 6,5 балл болып қалды. Барлығынан секциядан 6,5. Енді университеттерге тапсыру қалды. Сіз болашаққа түскенде қарапайым простой колледжға, простой универге барып, мысалы, былайша айтқанда, деңгейі төменде универлерге барып түсе салып, әйтеуір өте шығам деп олай ойлап керек емес. Себебі болашақтың сұранысы сізді топ университеттерде оқығаныңызды қалайды. Яғни сіздің жалпы әлем бойынша топ университеттер және сіздің өзіңіздің салаңыз бойынша топ университеттерге қатысты. Сол университеттердің списогі болды өзімнің, яғни сайттан жүктеп алдым да. И примерно каждый университеттің сайтына кіріп, олардың жаңа требованиялар қандай нәрселер сұрайды, не керек, қанша жыл. Мысалы, кейбір Америкадағы әр университеттің өзінің қоятын талаптары әртүрлі. Мысалы, бір университет сізге 2 жыл сіздің тәжірибеңіз болу керек деп талап қойса, магистратураға түсу үшін бір университет айтады да, сіз тәжірибесіз ақ келіп оқи бере аласыз деген сияқты. Сондай примерно сондай талаптар әртүрлі көп. Қарай келе 7 универді таңдап шықтым. Сосын тағы бір ескерер кететіні, Америкадағы университеттерге тапсырғанда сіздің анкетаңызды университет қарап қабылдау үшін, яғни сіз толық тапсырғаннан кейін оның бағасы примерно шамамен $100 сіз төлейсіз. Бізге болашақ бағдарламасы сол кезде даже соған дейін ақшасын төлеп берді ғой. Универді таңдаудағы стратегия
просто мысалы мен 7 мықты универді алып жаза салуыма болатын еді. Бірақ кішкене әрбір нәрседе бір зерттеу жасап, қарай келе белгілі бір стратегия, яғни жеңілден оңайға дейін деген сияқты стратегия құрдым. 7 универ болса, соның бір 3-еуі топ мықты универлер болу керек. Яғни 2-еуі кішкене түсе мынау, осыған түсіп кете мынау дейтін бір оңайлау, осыған түсіп кете мынау деген сияқты бір рейтингісі де онша мықты емес. Бірақ танымал университеттердің бір кішкене 2-еуін төменге қарай ығыстырдым. Сосын ортасындағы бір 2-3 университет таңдадым. Примерно может түсіп кетем, может түсіп кетпеймін деген сияқты 50-50 жүр. 50-50. Солай таңдай келе тапсырдым. Джордж Вашингтон болды ең бірінші университетім түскен. Джордж Вашингтонға түскенде енді Америкадағы хатты жіберді. Бізде түн болды. Түнде аштым почтасыз, яғни университетке түскенсіз деген хат келді. Вау, кәдімгідей қуанып, әйтеуір бір университетке түстім ғой деген бір ой болды іште. Бірақ басқа да универлер бар. Қателеспесем, Джорджтаун деген сол Вашингтондағы бір университет сразу отказ берді. Сіздің тәжірибеңіз жеткіліксіз, яғни универ бітіріп жұмыс жасамаңыз, магистратура оқығыңыз келеді деген сияқты. Сосын Бостонға тапсырдым. Бостонда тапсырғанда қателеспесем Бостонға түскен жоқпын. Себебі оларда, яғни сіздің неңіз жеткіліксіз, белгілі бір өкінішке орай деп өздері бір хат жібереді, яғни сіз келесі жылы тапсырып көріңіз деген сияқты. Колумбийскийға тапсырдым, сразу шықты, түсе алмадыңыз деп. Iowa State University деген бар, оған түстім. Сіз қабылдаймыз, тағы да бір құжаттарыңызды жіберіңіз деп. Одан кейін өзім оқыған университет, Оңтүстік Калифорния университеті. Мен негізі ол университетке тапсырар алдында менде бір мақсат болған жоқ. Мен түсуім керек деген. Мен просто көрейін дедім. Мүмкін болар, мүмкін болмас. Негізі пиар саласын оқығысы, немесе журналистика саласын оқығысы келетін адамдарға Annenberg, қазір даже Google-да ашып қарасаңыз болады. University of Southern California, School of Journalism and Communication, Annenberg деп жазса, ол әлемдік рейтингте ең топ университеттердің бірі, яғни сол сала бойынша топ білім беретін университеттердің бірі. Ол университетке мен түсем деп шынымды айтамын ойлаған жоқпын. Көрейін дедім, бақ шабама деген сияқты. Тапсырып көрдім. Ол универден уже яғни біріншісі мартта шықты. Майдың аяғы болды, мамыр айының аяғы. Ол уже документтерімді жинап, визаға тапсырып, бірінші тамыздың басында Америкада болуым керек. Себебі примерно магистратураның көптеген университеттер тамыздың ортасында бастап кетеді сабақтарын. Сөйтіп жүргенде Джордж Вашингтоннан, яғни солармен келіссөздер жүргізген сияқты болып, яғни күн сайын жазып почтама, маған қандай документтер керек деген сияқты, олар сізге осындай документ керек, мынаны бүйтесіз, бірінші осы жерге тапсырасыз деп өздерінің инструкциясын жіберіп сөйлесіп жүрді. И бір уақытта 26 маусым күні почтамды қарасам, хат келіп тұр. Яғни сіз Оңтүстік Калифорния университетіне қабылдандыңыз. Қуанышымда шек жоқ. Болашақтағы менің кураторларым Джордж Вашингтонды сәл күте тұрыңыз, басқа университеттерге тапсырыңыз, күтейік деп бәрі кішкене не істеп жүрді. Асықпаңыз, күтейік деп мен оларға жынданып ұрысып, сіз не істеп жатсыз? Мен түсем ғой, кешігіп қаламын деп қорқып жүрмін. И бір уақытта не шықты, Annenberg шықты. Кәдімгідей қуанып түстім, вот мықты университет, вау деп сразу документтерімді жинадым. Ойланған жоқсың? Ойланған жоқпын, сразу Annenberg, яғни USC-ға барам дедім. Сразу документтерімді жинадым, болашаққа жібердім. Болашақта қуана, о, молодец деп. Ондағы кураторларым айтып, сразу сол жақтағы нелермен байланысқа түсіп, тамыздың 7-сі ме, 8 күні ме мен уже Лос-Анджелесте болдым. Құтты болсын түскеніңіз. Енді сол сәтке оралғандай болып отыр ғой, қайтадан бәрін бастан кешіріп, оқиғаны қайта айту белгілі бір деңгейде сол уақытқа бізді саяхаттауға мүмкіндік береді. Ендеше саяхатымызды жалғастырайық. Оңтүстік Калифорниядағы алғашқы сабақ күні. Мықты түскенмен, қуанғанмен де оның артында қорқыныш тұр, себебі бұл мықты университет. Менде іште қайтадан уайымдар бастады, мен бұл университетте оқуға дайынмын ба деген өз-өзімде күмәнданып. Сол мамандыққа түскен, жалпы ол мамандықта бұрын Қазақстаннан келген, болашақпен оқыған қыздар, балдар білім алмаған, мен яғни ештеңе білмеймін. Ол мамандықта қандай адамдар сабақ беретінін, қандай сабақтар бар екенін. Сондықтан мен болашаққа да жазып сұрадым, универден де сұрадым, яғни сол мен мамандығым кафедрамнан да барып сұрадым, сізде қазақстандық студенттер бар ма дегенде жоқ деді. Яғни бір алғашқы қазақтардың бірі ретінде менімен бірге тағы бір қыз түсті, Альбина деген, ол да
екеуміз бастадық, бірақ екеуміз басқа сабақтардан, басқа группалардан, ол жақта яғни группа таңдамайсыз, сіз сабақ таңдайсыз. Сол сабақтарды ол басқа мұғалімнен сабақ алды, мен басқа мұғалімнен сабақ алдым. Сол кезде іште бір қорқыныш болды негізі. Мен бұны алып шыға аламын ба деп. Содан кейін адвайзер, жаңағы куратор деген бар, адвайзердан барып айтсам, мен типа шетелдік студентпін, менің ағылшыншам жетпей қалуы мүмкін деп. Ол күлді де, Ернар, бәрі жақсы, бәрі оқып жатыр, сен де саспа, ештеңе бұл, яғни инженеринг мамандығы емес, бұнда дроп рейт өте аз, яғни оқу тастап кеткендердің саны өте аз. Оңай болмайды, қиын болуы да мүмкін, бірақ сенің іс қолыңнан келеді деп сенемін деп сөйтіп арқамнан қағып жіберді біздің кабинетінен. Бірінші сабақтарды таңдадым, кәдімгі сайтына кіріп, өзімнің аккаунтыммен университеттің сайтына кіріп, каждый расписание бойынша жаңағы сабақтарды таңдадым. Ең бірінші сабақ пиарға кіріспе деген сабақтардың бірі ғой, яғни негізі мен жаңадан келіп отырған магистратура студенттеріне барып кірдім. Кіргендегі ең бірінші несе кішкене қорқа бастадым, себебі ол мамандықта оқитындардың 80-90% ол жергілікті студенттер, яғни сол Америкада туып өскен, сол Америкада яғни өмір сүретін студенттер. Мен басында ойлағам, яғни шетелден студенттер көп келетін болар, солармен бірге жүріп оқимыз ау деген сияқты. Бірақ 80-90% барсам, кәдімгідей ақ нәсілді, қара нәсілді, сол американецтер. Сабақ басталды, барлығы сөйлеп өз-өзін таныстырды. Менде де әйтеуір өзімді таныстырып шықтым, сабаққа кіріспе болды, әртүрлі айтып жатыр. Бір уақытта менде мынандай ой болды да, олардың ағылшын тілдерін түсініп тұрмын да, но менталитетный түрде өздерінің бір, яғни Америкада туып өскен адамдардың бір өздерінің яғни менталитетный, яғни бір мәдени тұрғыда өздерінің диалектикасы ма, бір, қалай айтсам екен, солай өздері бір сөйлесіп бір-бірімен әңгіме айта бастады. Мен басын түсінбейді, не айтып отыр бұлар. Бірақ мұғалімнің айтып түсіндірген нәрсесін мен түсіндім, себебі аудиторияда тағы да бір менен бөлек 2-3 шетелден келген студенттер болды, яғни Америкаға, шетел басқа елдерден келген. Сол сабақтар қалай басталды? Менің библиотекадағы түндерімде солай басталды, яғни ол кезде Америкаға барып оққанда көп уақытымды негізі библиотекада өткіздім, яғни кітапханада. Бізге бір жалпы тапсырма береді, сабақтың барысы, сабақтың жалпы құрылымы сол Америкадағы өтіп жатқан, яғни Американың нарығына ыңғайланған, яғни Американың нарығына байланысты тақырыптарда өтеді. Яғни мысалы сол жақта бір компанияның осындай бір фейлы немесе бір компанияның репутациясы жайлы мен ол компанияның өмірімде естімеуім мүмкін, және олар кім екенін де білмеуім мүмкін. Сондықтан менің шетелдік студенттер ретінде менің жұмысым екі еселенді. Біріншісі, ол компания жаңағы соңғы болған оқиғаға, медиадағы айқай туралы бірінші оқып алу, түсініп алу, не болды, кім, қалай деген сияқты. Екінші жұмыс, жаңа үйге берілген тапсырманы соған байланысты өзің анализ жасап, соны жазып түсіндіру. Солай сабақтар басталды. Магистратура кеште болды бізде сабақ, 6-дан 9-ға дейін, кешкі 6-дан 9-ға дейін. Таңертең барасың, содан кешкі 6-ға дейін библиотекадансың, библиотекадан келіп тамағын ішіп үйге барып демаласың да, таңертең қайттан тұрып, қайттан библиотекаға келесің. Негізгі уақыт, көп уақыттарым сол библиотекада өтті. Өзімнің жаңағы библиотекаға қатты, былайша айтқанда бауыр басып, өзімнің жақсы көретін орындарым болды. Америкада жалпы осы библиотеканың біртүрлі бір мәдениет қалыптасқан сияқты, себебі студенттердің көбісі сол жерде жиналады, сабақтарын талқылайды, сол жерде яғни үй жұмыстарын жасайды, барлық жағдай жасалған ол жақта енді. Соған байланысты. Тыңдарман, кішкене үзіліс жасайық. Сіздерге Ернармен подкаст жазу идеясы қалай келгенін айтып берейін. Екеуміз Астанада жолығып, шетелде білім алу тақырыбын талқылағанбыз. Сонда Ерекеңнің бұл тақырыпта білгені көп екенін байқадым. Ол кезде подкаст қаңқасы әлі дайын болмағанды. Бірақ сол 4 сағатқа созылған әңгіме мен 3 шайнек шайдан кейін ол бірінші шақырылатын қонақтар тізіміне еніп кетті. Іштеріңіз піспасын деп, осындай көңіл аулауға көшіп жатырмыз. Ал жалғайық. Ерекшеліктер қалай болды? Енді Қазақ ұлттық университетінде оқыдыңыз, бакалаврде сабақ, жаңағы лекция, семинар, тапсырма жасау. Енді мен тілдік курстағы слайд жасауды үйрену, тағы басқа дүниелермен айырмашылықтың жер мен көктей екенін байқауға болады. Десе де негізгі ерекшеліктерін айтып берсеңіз. Жаңа айтқандай, ол жақтағы академиялық мәдениеттің дамығаны соншалық, уже ол кәдімгі бір жолға түскен,
сіз универге барғаннан кейін сіздің қолыңызға бір қағаз беруі де мүмкін, яғни сіз бүйтпеңіз, мынандай жасамаңыз, осындай болса бүйтіңіз деген сияқты инструктаж, яғни нұсқаулық сізге қолыңызға береді сіз универге түскенде. Негізгі ерекшеліктері сабақ беру барысында өте қызықты ситуациялар болды. Менің ең бірінші шок болған нәрсем, біз 2017 жылдың тамызында бастадық, сабақ тамыздың ортасында. Біз, яғни бізге айтты да, сіздер осы сабақты оқу үшін осындай кітап сатып алу керексіздер деп ссылкасын берді. Жаңа жергілікті кітапханадан барып сатып аласыз, немесе интернеттен заказ беріп сатып алуыңыз керек деп айтылды. Соны барып сатып алып, келіп ашып барсам, 2017 жылы, яғни біз тамызда сабақты бастасақ, мен оқып жатырған кітап 2017 жылғы мамыр айында шыққан ғой, басылымы. Бір жыл бұрын болған, яғни кейстарды ішінде талданып, солар туралы жазылған. Екінші таңғалған нәрсем, менің мамандығымның типі, мен оқыған мамандық, менде ол жақта бөлінеді Master of Arts және Master of Science. Менікі Master of Arts болды. Master of Science более кішкене бір ғылыми бағытқа, ғылыми негіздер, зерттеулерге жұмсалады. Мысалы, кейбір мамандықтар бар ондай. Менікі Master of Arts болғаннан кейін, менікі таза кәсіби әлемде не болып жатырған, реальный өмірде, реальный, қалайша айтқанда, күнделікті өмірде, әлемде, нарықта не болып жатырғандарын талқылайды. Біздің сабақтардың барлығы почти кейс түрінде өтті. Яғни түсіндіреді, теориясын айтады, жылдам мынандай. Содан кейін кейс түрінде түсіндіреді. Яғни мына компанияда осындай болды, олар осындай шешім қабылдады. Сендер не ойлайсыңдар деген сияқты. Мұғалімдермен, жаңағыдай профессорлармен қарым-қатынасы студенттердің кішкене бөлектеу бізге қарағанда, ол жақта кішкене саған былай бір деңгейде тұрған адамдар ретінде қарым-қатынас құрады. Яғни сіз, мысалы, кейбір профессорлар айтады, менің атым мен атаңыздар, яғни аты Брэд болса, немесе аты Джон болса, менің атым мен атаңыздар, ештеңе етпейді, это все нормально. Сосын маған өте қатты қуанғаным, бізге сабақ берген мұғалімдер, профессорлар, практикующий профессорлар болды, яғни таңертеңнен кешке дейін жұмыс жасайды, өзінің бір пиар компаниядағы, яғни бір пресс-службасындағы әртүрлі бір өзінің қызметі бар. Сосын бізге келіп кешке сабақ береді. Яғни олар нарықта жүрген, былайша айтқанда, нарықтың қасқырлары бізге келіп сабақ береді. Мен үшін это тоже бір бақытты сезім болды да. Енді мына әңгімені кетейік, жаңа кейс деп қалдыңыз ғой. Мен енді бұл сұхбатты жазбастан бұрын бұған дейін осы Астанада кездестік, екеуміз ұзақ әңгімелестік. Мен кей нәрсені түртіп алдым. Сол әңгіменің барысында менде 3 кейс нақты ойымда қалды. Ол қандай кейстер еді? Ол Жапон Қытай қыздармен болған түсініспеушілік, және гей профессор, одан кейін плагиат күдігі. Қай ретпен айтасыз, өзіңіз біліңіз? Бір сабақ алғам, зерттеулерге қатысты. Негізі қиындау сабақ болып, өз-өзіме челлендж жасайын, осы сабақты алып көрейінші деп, бір соңғы семестрде сондай бір сабақ болған, research деп аталады. Researchқа байланысты, яғни зерттеуге байланысты. Сабақ алдық, жұмыс жасап бастадық, бізді группаға бөлді. Негізі қасында Қытай қыздар болды. Уже семестрдің ортасына келдік. Жаңа белгілі жобамыздың, проектіміздің бір түйегі шықты. 3 қыз, мен, 4-еуміз, барлығымыз жан-жағымыз ат салыстық. Содан кейін әңгіме уже басқаша өрбей бастады. Олар менің қолымнан келмейтін бір нәрсені сұрады, яғни дағыны сіз осындай аналитика жүргізіп беріңізші деп, былайша айтқанда, көп адамдар түсінбес. Мен ол қыздарға айттым да, менің қолымнан келмейді, мен басқа нәрсесін істейін, жаңа отчет жазайын сол аналитиканың, мен соны алайын, солай келсек деп, жоқ деп кішкене бір сөзге келісіп қалдық. Бір мұғаліміміз, сол профессор келіп айтты, Ернар, сен уже бүгіннен бастап бөлек жасайсың, сен олармен бірге жасамайсың деген сияқты. Бірден айтты ма, әлде Қытай қыздарының профессорға барып? Олар негізі, ол Қытай қыздары болған, мен сабаққа келсем, олар уже профессорға айтып барып, сізді кінәлі қылып қойған ғой? Мені кінәлі қылып қойған ғой, былайша айтқанда, біздің немізден айтқанда. Жарайды деп, енді не істеймін, мен ол жерден бар, мен айқайласып, немесе бір өзімнің репутациясын бет жыртысып тұрудың, енді ондай тәрбие көрмей, қалайсың? Ондай мен жоқпын шынында. Жарайды, енді өзім істейтін болсам, өзім істегенді басыммен көтеріп, мен көтерейін деп шештім. Сосын үйге келіп, жаңа біз дейта жинадық, белгілі бір ақпараттың көлемін Google аккаунтта тұрды. Үйге келіп, жаңа берген тапсырманы қарап, библиотекаға барып отырып, бәрін жасайын десем, ана аккаунт жауып тастаған. Бір түрлі сезімде болдым да, яғни код ауыстырып тастаған.
сосын қатты кәдімгідей ренжідім, қатты жындандым. Типа неге? Себебі ол дейтаны жинау барысында біздер төртеуміз де ақша шығарды өзіміздің қалтамыздан, $60-70, сосын бәленбай жұмыс жасадық. Негізі прям өте ауқымды жұмыс жасалды негізі. Содан кейін мен ол кісілерден барып жаңағы қыздардың байыпқа келіп кешірім сұрап, маған кодты беріңіз, мен өзім бітіремін деп. Солай бітіріп тапсырдым. Өкінішке орай сол сабақтан алған бағам өте төмен болды. Сол менің негізгі GPA-ме қатты әсер етті. Менің GPA-м 3.7, 3.8 болып кеткен, сондай бітірем деп ойлап жүргем. Бірақ өкінішке орай сол кейстен кейін менің бағам 3.2-ге түсті GPA-ға. Бірақ негізгі түйін командалық жұмысты жасай білу, дағдылана білу. Себебі бұл өте маңызды ана жақта. Себебі ол кәсіби өмірде де дәл солай істелінеді екен. Командалық жұмыс, учитываться етілетін нәрселер көп. Яғни сіз өзінің командада адаммен қалай тіл табыса аласыз, қалай коммуникация құра аласыз, қалай жұмысты теңдей бөліп бере аласыз деген сияқты әртүрлі нәрселер болады. Екінші нәрсе, жаңа плагиатқа қатысты. Америкада плагиатты өте қатты қарайды. Мен бара тұрғанда оны түсіндім. Мен мысалы өзім көшіру деген вообще ол нені миымнан алып тастадым. Сосын осылай бір сабақ оқып жүріп, бір соңғы дипломымыздың бір дипломный проект сияқты бір қағаз тапсырамыз. Берілген тапсырманы жаздым, бүкіл проектімді жасадым, экзамен тапсырдым. Сосын сол жаңа қағазын тапсырып кетіп қалдым. Бір жұмадан кейін жауабы жоқ, шықпай жатыр да. Негізі жылдам шығу керек та, қалған группаластарыма шығып қойған. Сосын что-то жаздым да, не болып қалды? Мен біз сіздің қағазыңыздан бір проблема тауып алдық деді. Уже 4-ші семестрда, примерно уже оқу бітіруге жақын кезде. Ойбай, не болды деп барсам, біздегі жаңағы кафедраның меңгерушісі, ол біздің тілмен айтқанда, Ернар, біз сіздің қағазыңыздан жаңа жазған плагиат таптық. Сосын айттым да, плагиатымды көрсем бола ма, мен не көшіріппін деген сияқты. Сол кезде менің жазған 3 бірдей сөз тіркесім кітаптың бір жерінде бар екен, бір тақырыпқа қатысты. Олардың несі бойынша прям сарымен сызып көрсетіп қойған, қағазды көрсетті. Сіз осыны көшіріп алыпсыз деп. Қара, осы жерде біз нақтылап айтайық. Ол бір абзац емес, ол бір бет емес, ол бір толық сөйлем емес, 3 сөздің тіркесі. Яғни дәлелденсе, сіз көшіріп алғаныңыз туралы. Сіз оқудан шығаруға немесе сізге диплом бермеуге Америкалық университеттің толық құқысы бар. Себебі сіз университетке тапсырған кезде, университетке сабақ басталатын кезде сіз қол қоясыз. Яғни менің academic integrity деген бар, яғни academic integrity and honesty. Яғни сіз оқуға тапсырар кезде сіз өзіңіздің шынайы болуыңызға қол қоясыз. Яғни серт берген сияқты қол қойып, сол документке, құжатқа қол қоясыз. Бірақ Америкалық университеттер өздерінің бір заңдары бар қалыптастырған. Осы кезге дейін бір заң қабылдап қойған. Сіз мені оқудан, яғни мен айттым ғой, сіз маған кінә артып тұрсыз, мен посольствоға барып хабарласам, мен бұндайды мысалы өздеріне шабуылдаған сияқты. Иә, өздеріне шабуылдаған сияқты. Сіз қалай айтып отырсыз, мен мысалы плагиат жасадым деген сияқты. Олар сол кезде түсіндірді, Ернар, осы білінбей жылдан бері Америкалық университеттердің жалпы білім беретін саланың бір өзінің ішінде қабылдаған заңы бар. Сыртқы күштердің университеттің ішіне араласатын мүлде құқығы жоқ. Яғни ол тіпті Барак Обама немесе Трамп барып бір университетте мына баланы оқудан шығарма, мына балаға баға қойып берсе, оның ондай айтуға мысалы былайша айтқанда құқығы жоқ екен. Ешкім тыңдамайды. Ешкім тыңдамайды, университет шешсе болды. Заң. Ода да бір шок болды. Типа айтам да, енді мені кім қорғайды сонда деген. Жоқ, Ернар, сіз қам жемеңіз, бізде бір сондай бір маман бар университетте, сіздің ісіңізбен айналысып, сізге поддержка беретін деп. Былайша айтқанда, студенттер мәселесін шешетін адамның бірі. Екеуміз сөйлестік. Я айттым, мені мүлдем көшірген жоқ. Мен оны дәлелдеп бере аламын, потому что мен өз ойымнан шыққан нәрсе. Яғни 3 сөз тіркесі, яғни сөз тіркесі бойынша 3 сөздің қатар келіп қалуы бір кітаптағыдай бір мүмкін бір случайность шығар, яғни бір не шығар деген. Жарайды деді. Сосын мен бір тағы да профессорыммен, жақсы араласатын профессорыммен жазғам. Менде осындай проблема болып жатыр. Ол кісімен біз жақсы араласатын едік. Бірінші күннен бастап, ең бірінші алғашқы сабақ сол кісінікі болды да. Содан бастап екеуміз футбол туралы әңгіме айтамыз, саясат туралы әртүрлі қызықты тақырыптарда былай сөйлесеміз де сабақтан кейін. Сол кісі айтты да, мен көрейін, Ернар қазір көмектесіп. Мына оқытыңдарманға мынау қосып қалады. Жағдай белгісіз, 50-50 шешілуі мүмкін, шешілмеуі мүмкін. Егер плагиат деп нақты дәлелденсе жағдайда сіз не жоғалтасыз? Қандай нәрселер тұр? Диплом алмаймын. Диплом алмайсың. Универден шығаруым мүмкін. Болашақтың түлегі болып саналмаймын автоматты түрде. Яғни болашақ осыған дейін маған бөлінген барлық ақшаны мен болашаққа
қайтарып беруге тиісті. Қайтарып беруге міндеттісіз. Міндеттімін, иә. Залогта үй тұр. Залогта үй тұр, залогта ата-ана гарант болып тұр. Енді қанша абырой, қанша былайша айтқанда уақыт, еңбек, бүкіл нәрсе тұр да артта. Енді былай қарап тұрсаңыз, келіншегім ол кезде аяғы ауыр, қасым жанымда. Енді ол кездегі состояние енді соны жеткізу үшін айтып отырмын да, әдейі. Иә, оны жеткізу үшін ондай состояние көп ешкімге бермесін. Шынымен де бір кәдімгідей бір қатты уайымдадым. Маған еще мынандай хат келді. Сол жаңа профессорларға айтқаннан кейін, жаңа студент аффайрс студентпен кездескеннен кейін, маманмен студенттердің мәселесін шешетін. Сонымен кездескеннен кейін маған мынандай хат келді. Сізге қатысты өтініш қабылданды университет тарапынан, және де қазір тергеуші топ құрылды. Сіздің былайша айтқанда сіздің жұмысыңызды investigation group тергеуші топ айналысады, жауабын сосын айтамыз деген сияқты. Кәдімгідей енді ойлашы, біртүрлі адамның плагиатын дәлелдеу, яғни дұрыс бұрыстығын дәлелдеу үшін бір тергеуші топ деген, investigation group деген ол жақта бар екен, мен білген жоқпын оған дейді. Оказывается, енді сол жақтағы бір білім беру жүйесінің қызық бір жері, мен 2 жыл бойы тапсырған үй тапсырмаларымды интернетте жаңағы университеттің базасынан суырып алып, оны бәрін распечатка жасап, тергеуші топ сол жерде отырып бәрін тергеген. Бүкіл жұмыс, 2 жылғы жазылған жұмыс. 2 жылғы жазылған жұмысты тексерген. Былайша айтқанда енді мен ішімнен өзім ойладым, мен шынымен американский система, шынымен реально базар жоқ, прям былайша қарапайым тілмен айтқанда мықты болып тұр ғой. Сондай деңгейге жетсе егер, яғни 2 жыл бойы жазған жұмыстарым интернеттен алған, тексерген, барлығын тексерген. Бір күн таңда сол 2-ші аптаның бітер шамасында таңертең маған почтама хат келді. Сіздің жұмысыңыз тексерілді, сіздің қуанышыңызға орай, сіз емтиханнан өттіңіз, ары қарайғы емтиханның жұмыстарын жүргізе берсеңіз болады деген сияқты. Вау! Тағы да бір эмоциональный момент, деп кәдімгідей бір не істеп қуанып, не істерімді білмей, әйтеуір профессорыма хабарлассам, Ернар, ол да айтады, сені жақсы оқитын студент ретінде білемін, мен саған сендім, сен менің сенімді ақтадың, сол үшін саған көп-көп рахмет деп тоже хат жазып жіберген болатын. Құдайға шүкір, сол сәт бір 2 апта өте қиын өтті, бірақ ақырында әуелі алла, содан кейін өзім сенім, өзім жұмысым болғаннан кейін сол дәлелдендім, қатты қуандым. Жаңағы 3-ші кейсқа келейік. Бізде бір сабақ болды. PR саласындағы бизнес, финанс, экономи policy бір нәрсе, PR деген, в общем, ұзақ аты бар сондай сабақ. Жалпы өзім экономикаға қатты қызықпайтын, мысалы түсінбейтін, биржа не, акциялар деген не, немесе стартап деген не, елдің агроэкономика, мұнайлы экономика дейтін нәрселер көп мән бермей, себебі мен ойлайтын едім, что бұл менің мамандығыма қатысы жоқ, бұл экономистер жасасын, қаржыгерлер жасасын, анау деп. Бірақ бізге сондай бір сабақ негіз болды, яғни сіз міндетті түрде алу керексіз, оқу керексіз ол сабақты деп. Сондай сабақ болды, мен сабаққа кірсем бір үлкен ағай, где-то шамамен 55-60-тардың, өте аккуратно киінген, сразу сабақты бастап сөйлегенде мен түсіндім, сразу британец екенін, яғни Ұлыбританиядан келгенін. Ол кісі бәріміздің енді аузымызды аштырды. Ол кісінің сабақ түсіндіргендегі стилі, вау, просто ана жерден экономиканы бастады. Жалпы макроэкономика, микроэкономика дегеніміз не, оның пиарға қандай қатысы бар, Нью-Йоркский биржа, акциялар, олар қалай ұшады, қалай көтеріледі, оның көтерілуіне не. И өте қарапайым тілмен түсіндірді. Ол айтты, сіздер пиарщиктіңдер, сабақ бастағанда, сендер білемсіздер, экономиканы білмейсіңдер, бірақ сіздер просто менің айтқанымды тыңдаңдар, мен сіздерге түсіндіріп беремін. Солай где-то бір 2,5 сағат солай өтті. Мен аузым ашып, оны тыңдап, риза болып, мен ішіммен кәдімгідей мә деген бір андай нелер болады. Мынаны мен қалай білмеген деген. Лампочкалар жанып жатыр. Лампочкалар жанып жатыр, кәдімгідей. И, короче, сабақтың аяғына қарай келіп, пример сабақ бітейін деп жатыр да, и ол кісі тұрды да, my husband деген атты. И мен сразу біртүрлі қызық болып қалдым да, my husband деген еркек что-то. Қалай сонда деп па? И сразу сол моментте есіме түсті, оказывается, бұл гей екен деген. Дәл осы жерде Саясат Нұрбек дейтін үлкен ағамыз бар, мен соның үлкен жаңа сөздерін, нелерін ютубтан тыңдаймын көптеген сұхбаттарын. Ол кісі де дәл осындай оқиға болған екен, оның ең жақсы көретін мұғалімі
гей болып шыққанда ол қатты жындандым дейді де, когда типа ұрып тастауға дейін барғым келді ол кісіні. Себебі қалай ол гей деп. Енді біздің ортада қабылданбайды ондай әңгімелер. Шынына керек. Себебі ондай әңгіме айтсаң, там толеранттылық деген, біздің шын әлі қоғамның өзі де әлі оған жоқ, мен қабылдаймын немесе мен қабылдамаймын деп тұрған жоқ. Жалпы қоғамның өзінде белгілі осыған қатысты үлкен сұрақтары бар. Бұл тақырыпқа тоқтасақ, біз кіріп кетсек, қазір біз басымызға бәле тілеп аламыз. Сол үшін осы кейстің негізі мен кәдімгі былайша айтқанда қазақ ретінде мен шынымен де біртүрлі оларға деген көзқарасым кішкене бөлек болды. Яғни қалай ол гей деген сияқты, ЛГБТ не ол, қумаш деген сияқты сондай бір нелер болды. Но ана профессор бүйтіп сабақ түсіндіріп келді, деп айтты гей. Шынымен де бүйтіп отырмын, мен шокпын, мен не істерімді білмеймін, қолым дірілдеп отыр, уже қалай маған сонда гей сабақ беріп отыр ма деген сияқты да. Эмоцияға берсеңіз қолыңыз дірілдейді екен. Енді қолым дірілдеп, сосын сабақтан сразу шықтым да, эдвайзеріме жаздым, пожалуйста, мен осы сабаққа қатысам, просто басқа мұғалім беретін сабақ түрі бар ма деп, енді ол жақта кредитный система өзін таңдайды. Ол мұғалім жазды, эдвайзерім жазды, өкінішке орай, Ернар, ол басқа нелерде орын жоқ, сен мына сабақты сен міндетті түрде алу керексің, міндетті түрде қатысу. Бұл себебі негізгі сабақтардың бірі, мамандыққа қатысқан осы жерден кете алмайсың, өкінішке орай деп. Содан кейін не істерімді екінші сабақ, үй тапсырмасын берді, үй тапсырмасын жаздым, екінші сабаққа келдім. Сабаққа келгенде біздің каждыйымыздың тапсырмамызды, яғни біз почтаға жібереміз, ол распечатка жасап, сол жерден бағамызды қойып, барлығымызға таратып отырды сабаққа кірген бойда. Сосын келді де, сен шетелдік студент болса да, мен сенің жазғаныңды түсіне алдым. Өте жақсы жазыпсың, молодец деген сияқты арқамнан қақты. Мен үшін біртүрлі қызық болды да, бұл енді шок, былайша айтсам, культурный шок. Как будто өзінде біртүрлі жиіркеніп, не айтып тұр, мынау не істеп тұр деген сияқты агрессивный бір қызық болды. Одан кейін әңгіме сабақтар өтті, но семестрдің аяғындағы келген нәтижем, өзім ой түйгенім, адамның жаңағы ол жеке басындағы нәрсеге менің түк қатысым жоқ, бірақ маман ретінде, мұғалім түріндегі маман ретінде, жаңа пиар саласында бәленбай дүниелерді жасаған, өзінің Стив Джобспен, Джефф Безоспен Амазонның қалай жұмыс жасағандығы туралы кейстарын айтып, әртүрлі нәрсені түсіндіріп, 2007-2008 жылдардағы Америкадағы кризистің себеп салдары, яғни баблс бізде қазір болып жатыр, типа үйдің бағалары өсіп, бір белгілі бір кризисқа алып келгені деген сияқты сондай нәрселерді түсіндіріп, маман ретінде мен ол кісіні мойындадым. Бұл жерден шығатын түйін толеранттылық. Америкаға барғыңыз келсе, сондай мәдени шоктарға дайын болу керексіз. Сондықтан бұда да өте бір ескеретін мәселе, просто кішкене сондай кезде өз-өзімізді ұстай біліп, яғни ондайды былайша айтқанда толерантты болып, адамның жеке басындағы шаруаға араласпай, оның тек жаңағы мамандығына жасап жүрген ісіне ғана баға беру. Алдында бұған дейін біз әңгімелескен кезде айттыңыз ғой, кейін келген қазақ студенттерге сол кісінің сабағын алыңдар, сол кісінің сабағын алыңдар, өте білімді кісі деп айттым. Мен ол менен кейінгі түскен балдарға айттым да, сол мамандыққа түскен қыздар балдарға айттым, сол кісінің сабағын алыңдар. Олар әлі күнге дейін мен жаңағы мысалы Тоша, Маралбекпен де сөйлесіп тұрамын, солармен сөйлесіп айтсам, оларды мнениесі сұрасам да, Ернар, оларда барлығымыз мнениеміз бір жерден шықты. Бұл жалпы ол қоғам үшін это нормально. Яғни ол жерге барып, типа кім дұрыс емес деп айтып, қуып, в общем, не стоит. Сіздің шаруаларыңыз студент ретінде барып сабақ оқу, ондай жеке нәрселерге көп араласпаған жөн. Бұл бар ғой, өте актуалды мәселе. Мысалы, мен енді біз подкаст жазып отырмыз ғой қазір, подкаст тыңдаймын. Ағылшын тілін дамытуға байланысты подкаст тыңдаймын. Сол кезде ана өте жас жасаған сол подкастерлер, олар шетелдік, енді ағылшынды кім үйренеді? Ағылшын тілін көбінесе шетелдік студенттер, шетелде оқығысы келетін азаматтар оқиды. Сол үшін осы бір тақырыпты подкасттың тақырыбы қылып алған. Яғни адамдардан сұрауға болмайтын дүние. Болмайтын дүние. Ол да өте жақсы. Мысалы, аналарды тыңдаған кезде, мысалы ол жерде айтып отырсаң, жалақы, жеке табыс, саяси көзқарас, діни көзқарас, одан кейін мына не? Мысалы біреу арғы екесің, толық екесің деген әңгіме. Яғни жеке физикалық оның мүмкіндіктеріне немесе түр әлпетіне қарап ешқандай пікір айтпайсыз. Осы сияқты тағы бірнеше бар. Одан кейін жеке бас өмір, неге тұрмысқа шықтың, неге тұрмысқа шықпадың. Сол мәселе. Мен аналарды бүйтіп тыңдадым да, ойладым да, кішкене жаңағы артық салмағы бар, және әлі тұрмыс құрмаған, не әлі үйленбеген адамдар не деген
біз қаншама оларға қиянат жасап жүрік, қаншама ауыр. Егер былай ойладым да, мысалы Америкадан сондай жағдайдағы жаңағы артық салмағы бар немесе тағы басқа физикалық бір кемшіліктері бар және 35-ге келіп тұрмысқа құрмаған адамдарды әкеп Қазақстанның ортасында өмірге салып жіберсе, байқұстар 3 күннен кейін депрессиядан кейін мына әлеммен қоштасып кетіп қалатын сияқты ғой. Сол үшін енді бұл біз әзіл қылып күліп отырмыз, бірақ бұл нәрсені бірте-бірте біз жай тек қана Америкаға барғанда емес, әзірден бастап қолданып осыны бір өмірлік дағдыға, құндылыққа айналдыру керек сияқты. Жалпы әлем қабылдаған бір этикеттардың бірі деп есептеймін. Яғни әлемдегі қалай айтсам екен, зиялы қауымның, әлемдегі жалпы зиялы бір қоғамның этикеттарының бірі, яғни өз-өзін қалай қоғамда ұстау керек. Біздегі мысалы мен Америкаға барған, мен шок болған, өзімнің саяси көзқарастарың туралы да сұрау этикатқа дұрыс емес, яғни сай емес. Яғни сіз кімді жақтайсыз, демократтарды ма немесе либералдарды ма немесе яғни республикалықтарды жақтайсыз ба деген сияқты сұрақтардың өзі біртүрлі бір какой-то мере они тоже андай жеке келеді, орынсыз. Ондай нәрселерге кішкене негізі ода да бір қалай айтсам екен, ондай нәрселерді ескеру маңызды, себебі соның кесірінен адамдардың ортасында там кекілжің пайда болуы мүмкін, біздің жаңадан барып жатырған адамдарға яғни түсінбей қалуы мүмкін. Ол қоғамның да белгілі бір сәттердегі это шынымен керек, это ол өздерінің проблемалары ма, өздерінің мәдениеті ма, бірақ сондай нәрселерге толерантты болу, яғни соларды қабылдап. Біз оқуды туралы айтып, бұл осы 3 кейс Америкадағы оқудан бір жақсы хабар береді деп ойлаймын. Одан бөлек енді оқудан өмірге ауысып келе жатыр. Мысалы, енді мен білем, сіз оқуды тамамдап, кейін біз хабарласқан кезде біз сол жерде мен отбасыммен Нью-Йоркқа бардым, жаңағыдай Калифорнияға шақырдың, кел, осы жақта қыдырайық деп. Бірақ уақыт тығыз болды, әйтеуір менің ол жаққа келгеніммен сенің елге қайтатыныңа бір апта ма, оның бағана уақыт қалды, тығыз болып Калифорнияны көре алмадық. Кейін барамыз деп ойладық, бірақ кейін де бармадық. Сұрағым қалған келген нәрсе, тыңдап отырған адамдарға бәлкім қызық шығар, Калифорниядағы өмір қалай, Калифорния қалай, осы қала, өзің тұрған жер туралы. Мен Лос-Анджелес қаласында 2 жылымды сол 2 жылдан аса уақыт сол Лос-Анджелес қаласында өткіздім. Яғни Лос-Анджелес әлемге бір әйгілі қалалардың бірі ғой, 20 миллионнан астам адам тұрады, үлкен, былайша айтқанда Голливуд деген жазу бар. Иә, Голливуд деген жазу бар. Көптеген медиа орталықтардың барлығы сол жақта, яғни кино түсіретін студия, Netflix, әртүрлі көп. Негізгі пиардың отаны, яғни университеттің мықты болуы, соның бір пайдасы деп ойлаймын. Университеттің пиар мамандығы мықты болу, себебі мамандар мықты да. Бізге жаңа Netflix-та жұмыс жасайтын адамдар келіп, бір лекциялар оқыған кездер болды. NBA, яғни Лос-Анджелес Лейкерстің сонда жұмыс жасайтын мамандар, сол брендтің атынан жұмыс жасайтын мамандар келіп лекция оқығаны. Мен 2019 жылы бітірдім, 2018 жылы оқу бітіретін церемония бар, commencement церемония дейді, яғни оқу бітіретін. Біз айтқанда выпускной. Соған жаңа біздің факультетке негізгі спикер ретінде Опра Уинфри келді. Это уже означает, что мысалы мен өзім оқу бітіргенде бізге тоже Леброн Джеймстің бір медиа менеджері келіп сол өзінің сөз сөйледі. Негізі Америкалық университетте бір жақсы бір дәстүр бар, оқу бітірер сәтте университетке сондай бір танымал адамдар келді. Мысалы Стэнфорд бітіріп жатқанда Стив Джобс, Гарвардта 2017 ма 2018-де Марк Цукерберг келіп сөйлеп, Илон Маск, неше түрлі актерлар, неше түрлі жетістікке жеткен адамдардың келіп сөйлеуі бір какой-то мере бір сол студенттерге мотивация береді. Өте жақсы дәстүрдің бірі да, себебі сен бітіріп жатыр. Мысалы мен өзімнің универ бітіріп жатырғанда, мен диплом алып сахнадан өтіп бара жатырғанда көргенім, біз оқыған факультетте, қателеспесем, Сильвестр Сталлоның қызы жаңа бакалавр бітіріп жатырды. Сол кісіні мен прям өз көзіммен көріп, мен таң қалғам да. Сол өзінің қызының выпускнойынан келіп, сол жердегі папасымен бірге дипломға түсіп отырған сәтін көргенім суреттеп. Мен көріп тұрмын да, олар суретке түсіп жатыр. Еще қасымда маған поддержка беруге келген жаңа достарыма да бәріне де айтып отырмын да, звондап телефонмен сообщение жазып, ана жерде Сильвестр Сталлоне тұр, барып қасына барып суретке түсіп алыңдар, ондай шанс болмайды деп. Адам көп болды да, олар жете алған жоқ ол кезге дейін. Бірақ жалпы сондай Сильвестр Сталлоне
мына Рокки деген Сильвестр Сталлоне футболкасын киіп отырмын, содан есіме түсіп кетті ғой деймін. Жалпы өте негізгі бір жалпы осы Америкадағы білімге қатысты өткеннен бір ойланып жүрген нәрсем, өткенде сен де айттың, енді мен өз атымнан айтайын. Америкаға қарайтын болсақ, білім алуға баратын, яғни университетке оқитын адам тек қана білім алуға бармау керек. Яғни сенің настроение, мен барып білім алам десең, сен какой-то мере, мысалы, көбінен ұтыласың, потому что сен алатын білім қазір әлем дамыды, Курсера бар, мысалы, сіздің керек білімді Курсерадан да алуға болады, керек білімді немесе бір интернеттен, ютубтан да алуға болады. Былай қарапсың, Гуглдан да қарап, ол жердегі негізгі мақсат білім емес, менің ойымша негізгі мақсат сен былайша айтқанда өзіңді бір сынап көріп, өзіңе челлендж жасап, өзің әлемді көру, олардың мәдениетімен көңіл көкжиегіңді, яғни танымдылығыңды арттыру, бұл сен үшін, мысалы, мен үшін бұл үлкен бір, былайша айтқанда, тәжірибе болды. Мысалы, Америкада осындай уақыттан кейін тұрып, ол жерде жаңа тұрмыс тіршілігін көріп, былайша айтқанда бытовуханы көріп, біздегі барып светке барып төлейсің деген сияқты нәрселер қызық қой, яғни сен суыңа ақша төлейсің, интернетіңе ақша төлейсің, ай сайын пәтер жалдап тұрғанда, сондай бір үлкен, мелочный сондай нәрселерді ескере келе, бұл үлкен бір сурет түрінде бір үлкен тәжірибе, опыт. Өмірлік тәжірибе, потому что, мысалы, мен Америкаға барып тұрып келгеннен кейін, мысалы, басқада, мысалы, мен үшін уже проблема емес, басқа елдерге барып тұрып кету, дағдыланып кету, себебі менің бойымда, былайша айтқанда, ондай адаптивность бар біздің бойымызда. Біз, именно қазақтарға келгенде, любой жерге көбінесе біз қазақ тез үйренеміз ғой, біздің негізгі артықшылығымызда сол бар. Яғни бір нәрсе білімге де дағдыға да егер біздің ниетіміз дұрыс, мақсат қойып істесек, біздің тез үйреніп кетуіміздің басты себебі сол деп ойлаймын. Нетворкингке байланысты Шыңғыс Мұқан мырзаның бір жазған посты есіме түсіп отыр. Ол жерде өзі Гарвард бизнес скулда оқыды ғой, иә? Кеннеди скул, Гарвард Кеннеди скул не туралы? Мемлекеттік басқару, иә, дұрыс. Сол жерде айтқан нетворкингке байланысты жазғаны бар. Ол кісінің қазіргі кезінде бірге оқыған группаластары қазір біреу бір елде премьер-министр болып отыр, біреу білім министрі болып отыр, біреу экономика министрі, немесе тағы басқа үлкен департаменттерді басқарып отыр. Әр жерде енді ол кісі өзі де қазір әкім орынбасары болып отыр Шымкентте. Мен ойлаймын, бұл жаңа нетворкингтің мықты көрінісі, өйткені мысалы кез келген басқа мемлекетте дамыған, оның ішінде Сингапур, Малайзия болуы мүмкін, тағы басқа Американың өзінде, иә. Солармен жай ғана сен группаласыңа хабарласасың да, сендерде қандай өзгеріс болып жатыр, немесе біз осындай бір іс-шара өткізейін деп едік, соған көзқарасың қалай деп еркін хабарласа аласың. Яғни сен бір былайша айтқан кезде бір мемлекеттің премьер-министрі немесе екінші, үшінші, не бесінші, оныншы топ менеджерлеріне бірден хабарласып байланысқа шыға аласың. Осы үлкен күш деп ойлаймын. Универге барғанда басты мақсат, яғни білім болмау керек, басты мақсат біліммен қатар дағдылар, басты мақсат өз ортаңды табу болу керек деп ойлаймын. Мысалы, орта қалыптастыру, ортаны табу, немесе белгілі бір ортаға қосылу барып. Шынымен де бізді, мысалы, менде сол кездегі америкалық университеттерге тағы да бір шок болған, сол нетворкингтің өзіне дейін үйретеді. Шіркін. Бізге айтады, мысалы, келесі апта жұма күні немесе бейсенбі күні, сейсенбі күні сағат 6-да костюм шалбарларыңды киіп, галстуктарыңды тағып, күшті болып, әдеміленіп, қыздарға боянып, кәсіби деловой түрде, яғни бизнес casual стильде киініп келіңіздер, бізде нетворкинг кеш болады дейді. Мен басында түсінген жоқпын. Ол кезде мен просто, яғни киініп бардым, ал нетворкинг кешке көп адамдар, көп студенттер өздерінің мен визитканы немесе өздерінің резюмелерін апарады екен собой. 20-30 бет қағазға толып, 20-30 бет копиясын ұстап алады, бір файлмен бірге папкаға салып қасына барады. Нетворкинг кештер, яғни сол саланың мамандары жүреді, сол жерде бір 30-20-30 шақты, одан сәл көптеу студенттер келеді, 40-50 шақты, ана жерде фуршет тұрады, яғни ол универдің атынан, біздің факультеттің атынан сол фуршетте отырып, әрбір адамдар сөйлейді сахнаға шығып, мысалы, әртүрлі өздерінің саласында не болып жатыр, не істеп жатыр, қандай жаңалықтар енгізіп жатыр деген сияқты. Адамдар сол жерде нетворкинг кеш жасайды, яғни қызық болды, бардық, 10 стол тұр, яғни 10 үстел, әрбір үстелде
4 орындықтан бір орындықта бір маман отырады, 3 студент барып отырады. Сосын бізге шамамен 15 минут береді. Мысалы біздер бірінші столға келіп отырдым, 3 студентпіз. Жаңа маманның сұрақтар қоямыз. Салаға қатысты не істеуге болады, не істеуге болмайды, қай жаққа бару керек, қалай дұрыс істеу керек деген сияқты. Сосын ана жерде қоңырау ойнайды, шылдырлап столды өзгертеміз. Мен екінші столға кетемін, жаңағы үш адамбыз. Екінші столдағы уже, например, примерно айтқанда там белгілі бір танымал студияның, арт студияның там пиарщигі. Үшінші стелде белгілі бір там стартап компанияның пиарщигі. Бесінші стелде белгілі бір там мемлекеттік мекеменің пиарщигі деген сияқты. Сондай өз ісінің нелері отырады, мамандар отырады. Солай 10 стелді аралап шығамыз. Ол 15 минутта не істеу керексің сен? 15 минутта сұрақ қою керексің. Яғни сізге, мысалы бізге алдын ала список беріледі, кімдер келетін тізім, қандай салада жұмыс жасайтын, и каждый маманмен там суреттер тұрады, соған өзің іштей 2-3 сұрақ дайындап барасың. Мысалы сізде мына болып жатыр, мен примерно осылай ойлаймын, сізде мына кейсті бүйтсеңіз осындай нәтиже беруі мүмкін деген ой бар, бүйтсеңіз осылай. Себебі айттым, сабақтың өзі, білімнің өзі көбінесе кейс түрінде келеді. Ол жерде яғни сізге реальный өмірден алып келінеді. Кейс форматта келгеннен кейін сондай бір нетворкинг кеш өтеді. Ол нетворкинг кеш менің түсінгенім бірінші кезекте нетворкинг жасау, олармен сөйлесу, 15 минутта өзіңді жақсы жағынан таныстыру. Одан бөлек бәлкім болашақтағы жұмыс орнын тауып алу да ғажап емес. Әрине, негізгі бағыт сол. Негізгі басты несі болашақ жұмыс орнын табу, болашақ өзінің мамандарымен айту, яғни сол универді бітірген түлектер болуы мүмкін, бітірмеген түлектер болуы мүмкін. Жалпы негізгі бизнес, яғни іскери ортаны сол жерде қалыптастыру. Битик, әңгімені ары қарай жалғастырайық деп, бізде кішкене уақытта тығызға батыр екен. Енді грантты ұттыңыз, оқуға түстіңіз, оқыдыңыз, Америкадағы өмірді көрдіңіз, елге қайтып дипломды алдыңыз, плагиатқа дегеннен аман есен өтіп, енді елге қайтатын күн туды, елге келдіңіз. Оқу тәмам, диплом қолда. Енді осы жердегі сұрақ, Америка дипломның құдіреті қаншалықты деген сұрақ келеді маған. Неге? Өйткені көп адамдар Америкадан оқып берсем бүкіл проблемам шешіледі деген ой туады. Болды, Америка жағындай. Аэропорттан түсесіз, шамамен бүкіл компаниялар тұрады да, ереке бізге жұмысқа кел деп күтіп алатын сияқты ой болады кейде әңгімелескенде. Осыны айтып берсеңіз. В какой-то мере былайша айтқанда жұмыс жағынан менде бір мәселе болған жоқ келгелі. Себебі тапсырған көптеген мекемелер қабылдады, яғни келіп бізге жұмыс жасасаңыз болады. Ол мемлекеттік мекемелерден бастап шағын компаниялар. Мен уже Америкада кетерге дейін, Қазақстанға ораларға дейін мені Эндрю Вахтель деген мырза, нархоздың ректоры бола тұра, сол кезде сол позицияға шақырған пиар менеджер ретінде. Маған қатты ұнаған, уже аэропорттан түскеннен кейін үйге барып, Оралға барып, бірден Алматыға келдім, сол кісінің қарауында жұмыс жасадым. Бірақ біздегі негізгі стереотип былай: сен Америкадан барып оқып келесің, и келгеннен кейін мәселен бәрі шешілді, бәрі, Америкадан барып америкалық дипломды алып келу бізде какой-то менің де бір стереотипім болды. Ол жетістікке жету, жетістік ретінде. Бірақ негізгі жетістік ол емес екен. Негізгі жетістік басқа бір нәрсе деп есептейтін болсақ, немесе там өз компанияңды құрып, оны там IPO-ға шығару, немесе өз компанияңды не істеп осыншама ақша табу деп бір белгілі мақсат қойсақ, америкалық диплом, америкалық білім, Америкада үйренген бір навыктар соған көмектеседі деген ой қалыптасты қазір. Ол маған яғни мықты көмектесіп жіберу керек деген сияқты. Нархозда жұмыс істедіңіз. Нархоздан кейін Назарбаевқа ауыстыңыз ғой. Нархоздан кейін себеп Астанаға көшкім келді. Қазір Астанада тұрам. Назарбаев университетінде аз ғана уақыт жасадым, 3 айдай ма. Одан кейін менің ойыма сақ еткені, мен оқыған нәрсемен мына біздегі нарықтың сәл емес, біраз сәйкес келмеуі, нарықта маған ұсынған жұмыстардың, мендегі бар біліммен нарықта ұсынған жұмыстардың сәйкес келмеуі маған кішкене бір стресс алып келді. Себебі мен үйренген нәрселер, например, там компанияның CSR, Corporate Social Responsibility-ін дамыту, яғни әлеуметтік жобаларын дамыту арқылы компанияның репутациясын көтеру деген сияқты өте қызықты кейстарды оқып үйрендік қой сол жақта. Сондай менің біліммен нарықтың, мен айтпай менің білім мықты болды немесе там жаман болды, кішкентай, көп аз болды деп айта алмаймын. Просто менің біліммен нарықтың ұсынып отырған жұмысының просто екеуі де бір деңгейде болса да бір-біріне сәйкес келген жоқ.
сосын ол жақтағы технологиялар неғып жұмыс істемейді? Мүмкін жұмыс істемейтін шығар, иә, себебі ол жақтағы қоғам бөлек, құндылықтар бөлек, бірақ сол жақтағы жалпы жұмыстың принциптарын ескере отыра, негізгі түртіп дүниені, пиардағы нәрселерді үйрене отыра, аяқ астынан бір компания ашуды жөн көрдік, яғни агентствоны пиар коммуникация бағытына қатысты. Себебі көптеген мемлекеттік мекемелерден бастап қарапайым компаниялардың өзінің репутациясын халықтың алдында, қоғамның алдында қорғай алмауы, және де екі тілді аудитория бар екенін ескере отыра, Қазақстанда орыс тілді аудитория мен оған қоса қазақ тілді аудиторияның өсіп келе жатырғанын ескере отыра, менде ой пайда бола бастады. Мысалы біздің алдымызда үлкен нарық тұр. Нарықта былайша айтқанда ойыншылар аз. Мүмкін біз өзіміздің орнымызды табамыз деген. Сонымен жаздың аяғында, августтың аяғында біздер осылай жайлап бір-екі кейсті алып бастап көрдік. Қолымыздан келетінін түсіндік. Менің қасымда тағы да Толғанай, Азамат деген біздер үшеуміз партнер ретінде, бірақ негізгі командамыз бар. Толғанай тоже мен оқыған универде оқыды, Америкада, болашақ түлегі, бірақ 1 жыл кейін бітірді. 2020 жылы бітірді. Жалпы көрейік деп шештік. Қазір яғни осыған қатысты пиар және медиа жобаларды жасап жатырмыз. Негізгі басты құндылық бізде яғни шығармашылық еркіндік, компанияларға B2B бағытында, біз нарықтағы компанияларға репутациясын, имиджін арттыру бағытында образ беру, оларды түсіндіру халыққа, олардың не істейтінін, олардың миссиясы қандай, мақсаты қандай, және олардың мысалы қоғамның дамуына қандай рөл атқаратынын түсіндіріп беру. Достар, тағы бір айта кететін нәрсе, Ернар Инстаграмда блог жүргізеді. Негізгі бағыты біздің бүгінгі әңгімемен сәйкес, яғни Америкада не әлемнің дамыған елдерінде білім алу жайлы жазады. Оқырмандар қойған сұрақтарға жауап беріп, шамасы келгенше жол көрсетіп, жөн сілтеп тұрады. Бұл ақпарат сіздерге қызық болса, Ернар төменгі сызықша қуаныш аккаунтын қарап жүріңіздер. Америкада оқу бұрынға қарағанда дәл қазір әлдеқайда оңай бола бастады. Яғни ковид жағдайымен байланысты ол жақтағы сырттан келетін студенттер азайды. Сол үшін америкалық тарап біраз жеңілдіктер жасап жатыр деген едіңіз. Осыны қысқаша түсіндіріп өтсеңіз. Ковид пандемия біраз нәрсені өзгертті. Америкалық университеттер үшін бұлардың барлығы үлкен қаржы, яғни көптеген студенттерден айырылу, олар үшін үлкен, былайша айтқанда, қаржылық бір дағдарыс немесе мәселе болуы мүмкін. Табыс көзінен айырылады. Яғни ол жақта мықты мамандарды ұстап отыру, мықты лабораторияларды жабдықтау, мықты зерттеулер жасау үшін үлкен қаржылық бір потенциал керек қой. Сол табыс көзінен америкалықтар осы пандемияның кесірінен, яғни тек қана америкалық емес, көптеген британиялық, әлемнің көп мықты университеттері табыс көзінен азая бастады. Себебі көп студенттер өз елдерінде қалды, немесе үйлерінен шыққан жоқ, яғни бір онлайн оқи салып жатыр, немесе Coursera деген шығып жатыр, яғни үйден отырып сіз диплом ала саласыз, яғни онлайн оқып деген сияқты. Сол үшін қазір мысалы GRE деген емтиханның түрі бар, GMAT деген емтиханның түрлері бар. Ондай америкалық университеттерге магистратураға, докторантураға түсу үшін оларды алып тастап жатыр. Яғни сіз тапсырмаңыз, ол сіздің неңізге қатты әсер етпейді. Сол үшін ол жақта мысалы қазір ағылшыным жетпейді ау, кішкене сәл-пәл дайындалу керек деген студенттерге тәуекелге бел буып, жайлап тапсырып көрсе, может түсіп кетер. Мұндай мүмкіндіктер көп бола бермейді деп ойлаймын. Бұл мүмкіндікті пайдаланып, қазір әрекетке көшу керек дейсіз ғой. Осы кезде енді көп адам оқуға барардан бұрын мамандық таңдау мәселесі туады. Оған қатты көп тоқталмайық, бірақ қазір сұранысқа ие мамандықтар тізімі сіздің ойыңызша? Сұранысқа ие мамандықтардың тізімі, мамандықтар деген бағыттарға қарайтын, көбінесе IT бағыттағы мамандықтар сұранысқа ие, мен білуімше, яғни сосын ғылыми зерттеу бағытындағы, яғни биологиядағы, биоинформатика, мысалы геоинформатика, оған қоса big data, жасанды интеллекті оқу, жалпы IT, компьютер осы IT-дің тілін білу өте сұранысқа ие мамандықтардың бірі. Қай нарықта болмасын, Қазақстанның болсын, әлемдік болсын, бірақ гуманитарлық мамандықтардың өзі де қазір сол IT бағытқа қарай кішкене, былайша айтқанда, сол бағытқа қарай ыңғайласып, яғни дата журналистика,
немесе зерттеу журналистикасы, мысалы пиардың, яғни біздер көбінесе сондай аналитикаға қатысты бағыттарда сондай мамандықтарға таңдаған жөн. Яғни қазіргі бұрынғыдағыдай тек қана заң немесе тек қана экономика емес, мына жаңа заманға сай көптеген мамандықтар шығып жатыр. Соларға даже геймификацияның өзі мықты мамандық деп айтылады. Мысалы геймингті оқысаңыз, яғни ойынның қалай құралуының өзі, немесе ойынның құралуы қалай адамдардың білімін арттырады, немесе білімдегі геймификация, білім беру бағыты, онлайн білім беру деген сияқты жаңа мамандықтардың барлығы сұранысқа ие, себебі кәдімгідей үлкен технологиялық прогресс болып жатырғанын барлығымыз білеміз, көріп отырмыз. Бір сұрақтан ыңғайы келіп тұр, ол баста оқуға түсетін кезде болашақта жаңағы комиссия мүшелерінің алдында сіз не үшін баратын мақсатыңызды айттыңыз, яғни пиар саласына, Қазақстандағы пиар саласына өзімнің үлесімді қосқым келеді деген. Елге келдіңіз, осы салада бір үлес қостым деп ойлайсыз ба, әлде жаңадан бастап жатсыз ба? Сол кездегі берген уәделер орындалып жатыр ма? Қалай мемлекет алдында? Берген уәделеріміз әрине, себебі біз өзіміздің білім, мысалы мен өзімнің білімін, мысалы елдегі жақсы, елдің әлеуметтің былайша айтқанда әлеуметтің дамуына септік тигізетін компаниялардың пиарын жасау менің бір мақсатым болар. Яғни мақсатым получается, мен солай өз немді қосып жатырмын, үлесімді қосып жатырмын. Яғни мысалы бір компания әлеумет, мысалы халықтың білімін арттырамыз десе, мысалы мен сол үшін соның пиарын жасау арқылы халықтың білімі көбею үшін, немесе білімге құштар болу үшін де, және оған қоса жаңа дополнительный өзімнің қосымша хоббиімнің өзі де бір қосып жатырмын деген өзім солай есептеймін. Ереке, біздегі бір сұрақ бар, ол тұрақты сұрақ подкастымыздағы. Ол мынандай: бүкіл Қазақстан сізге қарап һәм мұқият тыңдап тұр деп елестетіңіз. Не айтар едіңіз? Сізде 2 минут бар. Уақыт кетті. Енді білгенім 9, білмейтінім 99 демекші. Менің айтарым, әсіресе қазақ жастарына мүмкіндік көп, ешқашан берілмеңіз, табандылық танытыңыз. Болашақ сияқты қазақтың басына біткен бақыттан былайша айтқанда айырылып қалмаңыз. Осындай мүмкіндік бар. Сіз өзіңіздің потенциалыңызды жетістікке жеткіңіз келсе, осындай үлкен жақсы мемлекеттік бағдарламаларды, яғни болашақта қолданып, әлемнің үздік универлерінде білім алып, сол жақта тәжірибе жинап, елімізге келіп өзіңізді тауып реализация ету. Бар айтарым сол. Өзіңізге сеніңіз бастысы. Достар, осымен 2-ші эпизодта мәресіне жетті. Ернармен болған әңгімеден кейін Америкадағы оқу талпынса талайдың қолынан келетін оңай, бірақ үлкен еңбек пен жауапкершілікті қажет ететін дүние екенін түсіндім. Жалғыз Америка емес, әлемнің топ университеттерінде білім алу көп замандасымның арманы. Сол армандарыңызға жетуге бүгінгі эпизод тамшыдай үлес қосса, онда біздің мақсат орындалды деген сөз. Келесі эпизодта кездескенше сау болыңыздар, пікір жазып бөлісуді ұмытпайық.